Исәмесіз эфирді Тотарастан хабарлары топшыруы олдағы орта сағатта шершәмбі күн оқиғалары білен мен Фәнис Камал тоныштырам. Бүгін біздің программыда. Машина, жәмәт, транспорты туқтап қала, светофорлар софтан шыға, екі кішіге яшын суға. Мұнда іштен шыға, шыны денгіз паршала. Бір яқтына еріп болмай, біз жәйелерге біріне ел ең. Тотарстанда күшлі яңғыр бүгін нендей ғадеттен тыш хәлләр китіріп шығарды. Рузель Шарипов репортажы. Шетел паспортын алу үшін шират. Кем талын алып үлгіре, әкем йоқ. Не үшін тұтқарлық барлыққа келген? Біз енді прямой келдік әлі, но он шептіна өзіне. Қазір уже законы, сдавать тәріз қазбы документы. Бұл хақта тұлырақ, Илдар Сафиоллен. Бұрынғы биналар жемірілен, тарихын ұтылам. Кішкене шекерлерінік байлығы, мен әшіл үз тарихында. Ол тарихыны, ол тарихларыны, ол сұқпақтарыны, орамларыны, конечно, сақып қалыра керек. Шестайда белгілі шәхісләр яшаған йұртларына не себеплі жемірелер? Олар қобаттан тұрғызылыр ма? Бұл хақта толырақ. Индиле Хусейнова. Ауылдан кеткенлеріні де қайтару үшін. Оларға мүмкін болған бүтін дәулет ярдамын көрсетуге керек. Ауылны өстіру бойынша дәулет программалары не қадар нәтижелі ішлі. Енді яңа фикірлер айтәләр. Гүлнәс Сәйфетдинова тыңлады. Қозан екінші тәулігін бір үктұрмыш білен еші, ертенге 5-тен күшті ешінлі еңғыры, су босқан ұрамнар, транспорт бүкілері, хәм иқтиярсыздан өзгерген планлар, оларына күн батыштан келген циклон өзгертті. Хава тұрышын форазлаушы Фобус өзегі оңа Кирсти деген есімді берген. Біздің гидрометеорология өзегі хабар етуінше, 2 күнді ойлық норманың 70% көлемінде яуым түшім тіркелген. Бұл күндерде Татарстанда 4 кіші зиян көрді, Лойыш районында 2 иротқа ешін суға. Түбенкамада кешегі үйірме уақытында да 2 кіші тән жерехетлері олған. Тошқын бұлып келген циклон Татарстаннан қойшан кетешек. Ертеге жәйінің сұңғы ойы нешік бошланар? Бұл хоқта Рузель Шарипов. Мұнда іштен шоға, шыны денгіз қаршала. Бір яқтына еріп болмай, біз жәйелерге біріне ел ең. Бұл Ғабдулла Туқай ұрамында түшірілген кадрлар. Султан мәшіті янынан машинада да жәйеуде шыланмыша өте тұрған түгіл. Барсы да су еріп ері. Шарасызлықтан біреулер ояғына пакет кие, екіншілері ояқ киімін сала. Су тұртуарлардан базарға да өтіп кірген. Шулай қалды, ерте біремін әкелген 9-ші артта, қамында шүшінде қар еді. Ишке келеден мәғіна ек, бітәлі кіші ек, кіші еріге дәгіні ел ек. Яңғыр яған сәйін шүшінде қәл. Мен әмінді дажы ешілер ояқларын салып-салып шүшуа етіп, әлі тұзын юллардан шығалар енді. Яңғыр жәмәғат транспорты қарекетіне де өзгәріш кіртті. 1-ші, 3-ші, 5-ші, 7-ші маршрутлы трамвайлар уақытлы Шәсәйд Ғалиев, Қалитов ұрамнара шайланып ерді. Хусейн Мәулетов ұрамында троллейбус ярты юлда тоқтап қала. Мұнда су машиналарының капотына жете. Кімдір юғалтқан номерларын ізлерге шыққан, кеше интернетта Клара Циткин ұрамында түшіп қалған 30 номердің фотосын орнаштырдылар. Приволжский районында в основном езжу, но бар енді участоктар тәбәнә көрінарда су жиылып тұра, влияет на скорость движения, ансы белгілі. Тирану кураторып кірмейсің енді андай суға. Шамаларға керекті деп ойлаймын. Ужасно, отвратительно, ливневки не работают. Юлларда хәлбик нашар, яңғыр қилары бүтінләй ішләмі кебек. Юлда бітмәс бүкілер. Шуңа іш кіне бірнеше сағатке соңырақ біте. Әмет магистралында яңғыр қилары су тошқынын сыйдыра алмай. Мұннан барғанда өзіңні моторлы күймеде кебек хис итәсің. Мы вообще с Москвы, мы только вот приехали. Біз Қазанға ял итерге Мәскеуден келдік. Кеше қар иеме, бүгін диңгіз. Өзім ялана яқ ерім, ә қызына көтеріп алып шығам. Мен Қазанға әзірленіп келдім, хава тұрышын тыңлап. Зонтикларына алып. Көкіреді, ешін ешмеді. Маңарға бігісі біз кетті. Мұнысы Горки шассысында яңа түзіклендірілген жер асты кешуі. Я резинитік, я пакет кейіп өтәлер. Ғаяз Исхақи, Дзержинский, модель ұрамларында, Универсиада ауылы янын су басқан, Кремль дамбысында автобус жеңіл машина білен бәрілішкен. Жил оғашларыны томыры білен олып атып, машиналарға удара. Синоптиклар айтуынша, бұ екі күнде Қазанда 48 миллиметр яңғыр яуған, бұ айлық норманың 70%-ына тең. Практически всю европейскую территорию России и распространился до Западной Сибири. Біз қазір күнбатыштан келген құлашылы циклон йығынтысында ұл бүкіннерді Россияның бүтін Европа өлішінде хакемілгейді. Республика оша өткенде күшілі яңғыр яшын секундына 19 метрға қадар күші үшен жел ұрыны білен бұз яуырға мүмкін. Күшілі яңғырлар әлі ертеге күндізде яуашағы деметеорологлар. Онлары циклон республика территориясынан кете башлағаш қысқа уақытлы яу
жауын түшімгіне күтілі. Рүзел Шарипов, Сирина Васильева, Олмаз Зиядинов, Яңғасыр каналы. Татарстанда бұл кішіге ешін суғының бірінші шырағы түркәлді. Бүгін ертен Лойш Райна Сталбиші бестесінде күшті яңғыр уақытында оннан 2 ирод зиян көре. Олар Ульянскидан келген ішшілер бұла, яңғырдан ұшықлану үшін бинаға топа егіргенлер. Бірсенің халі қотлаулы, она РКБ-ға реанимация бүлгіне солалар. Тәні 30% қапышкен. Екіншісі айтуынша, оның аяқлары ауырта һәм ұй. Один в тяжелом состоянии, 39 лет находится. 30% бірінші екінші дәреже тәні пішкен ирод реанимацияда де олана. 52 яшлік екінші пациентның хәлі тұтырықлы, оны табиплар күзеті. По динамическому наблюдению. Май ахырында Мәскеу өлкәсінің Балашиха шәһәрінде бір иродқа ешін суққан еді. Күзету камераларынан ашықланғанша ол яңғыр уақытында урамда зон тұтып барғаны. Көресің, ешін қул шатырына ләге тағын бір фажиға узған атнада Мәскеуде болды. Патриот паркында ешін шатқылары 4 кішілі ғойлы гәлеге. 67 ешілік ир кіші соңыра хостаханада өлген, ол йығылғайш башы білән асфальтқа түшкен болады. Белгіштер айтуынша ешіні қул шатырларға құйыла тұрған металл тартып кетірген болырға мүмкін. Ол бұл шырақта ток өткергіш ролін өтей. Қозаның Чехов урамындағы миграция бөлігінде енді бірнеше атна халық ширатта тұра. Шетел паспорты олар үшін бірнеше тапқыр келерге һәм сағатлар бойы көтерге де тұру келеді олар. Кімдір дәулет порталы аша олдан жазыла, кімдір келіп ширатқа боса. Бұл хақта социал шелтерлерде зорланалар, біздің редакцияға да хабар еттілер. Кіру үшін талондар да келген һәм кішіге жетмей екен. Мұның себебі неде? Халге хабаршыбыз Илдар Сафиулин ашықлық кіртіруге тырысты. Мына хазір ертеңгі 8, халықны мында 9-дан қабыл ете бастайлар. Көргенімізше 20-ге яқын кіші жиылған, әмәлі бұл барысында деген сөз түгіл, құйып яңғыр яу себепті көбісі өзлерінің машиналарында ширатларын күтіп отыралар. Паспорт алар бар, заңғанат паспорт. Туған арияна ташқыққа барысы. Исмағил Хайреттинов бүгін Қозанның Чехов урамындағы миграция бөлігіне ертен жиделеу келген. Талон алырға керек дей. Ол әлігі ширатта бірінші, ешік ашылғаншы 2 сағатқа яқын урамда күтіп тұрған, жетмесе яңғыр құя. Шулайда шетелге қонаққа барасы келгеш түзе біздей. Біз енді прямой келдік әлі, но очеркінің өзіне. Қазір уже законы сдавать тәріз как бы документы, анда біз телефонды сдавать тек қазір, фотографиялар сдавать тек енді законы. И последний онда келесі сообщение телефонға оларға ғана келесің. Мұнда бірнеше тапқыр келушілер де бар. Кімдердер шират күтесін олдан ешіткен болған. Қай біреулер тезгіне талон алыр мында документтарына рәсмилештірмін деп ойлаған. Вчера пришли, талончиков уже не было. Мен кеше де келдім, талондар біткен еді. Бүгін міне ертерек келерге ойладық. Дәулет пошталарын электрон рәвіште төледім. Күтебіз міне. До этого приходил просто, думал, очереди нет. Менің мұнда үшінші тапқыр келуім. Біріншісінде талондар біткен еді. Екінші келуімде шират бүгінгіден де зорырақ болғаш кіріп болмады. Міне бүгін ішке бармайм, ұял күнім. Шуңа ертіп келіп шират алдық. Не үшін мұндай хәл аңлашылмай? Ішіні күйлерге нендейдір система болдырға керектір енді. Номер 4. Пройдите к окну номер 4. Татарстан ішкі істер министрлігінің миграция мәселелері бөлігінде ескі өрнектегі шетел паспортын алу үшін шират тұралар. Мұнда түп проблема талон алып үлгерге керек. Ол 55 кішіге ғана беріледілер. Халықны ертеңгі 9-дан қабыл ете бастайлар. Енді бірнеше минут өтуге талондар қалмай. Я пришла получать паспорт. Сағат 10-да келдім. Мен алдым да шуның білен талон да бітті. Әлі шират күтушілер білен сөйлешіп тұрдық. Іштан сұрап келгеннер, талондар жоқ. Өзім документларына көп функциялы өзекке тапшырған едім. Паспортны алырға мында келдім. Нешлеп қызмет көрсету үшін үстеме терезелер болдырмайлар. Ешкіне де аңламаймын. Бар бізға да уақытны оздырып күтіп тұрырға тұры келе. Халық мұның тұрында социал шелтерлерде де зорлана. Миранда узған ел бик ұзақ шират кеттім. Паспорт алу үшін 2 сағат ярым шунда тұрдым. Халық талон алырға ширатқа тізілі. Мен де шунда едім. Лотереяда кебек. Меңа талон легір ме, юқ ме деп біршылы біттім. Мен дәулет қызметлерінде тігел уақытқа язылып келген едім. Әмінде ол уақытқа тағын 2 кіші талон алған. Тәртіп жоқ. Мұндай ширатлар жай ойларында ғана күзетіледі миграция мәселелері бөлігі қызметкерлері. Кімдер электрон дәулет порталы аша жазыла, кімдер берге келіп ширатқа баса. Шуңа тұтқырлық бола дайынды дейлер. Здесь два только на миллионный город. 1 миллионнан артық кіші ешеген Қазанда ескі өрнектегі шетел паспорты бере тұрған екігіне бөлек ішіліп келе. Паспорт ясап беру үшін шуақты уақыт керек. Елік мұнда бүтін республика бойынша қызмет көрсетілейді. Қазір біздің қорамақта Қазанғына қолды. Әкішілер әлі Хоман районлардан да келе. Шуңа да ширатлар зор. Біз үстеме білгішілер жәлі бетірге тұрышамыз. Яңа өрнектегі паспортны рәсмилештіру бөлігі бинаның екінші жағында орнашқан. Онда проблема жоқ. Тек көпләр 5 жылға ғана есепленген болса да
искур нектега паспорт алуна кулай көре, шынки июль айыннан яңасына дәулет пошлинасы орткан. Шуңа белгечләр искур нектега шетел паспортын алушыларға мында келіп ширатта тұрмас үшін күп функциялы үзәкләргә баруға киңәш итә. Документларны онда да ясап була дип аңлаттылар. Илдар Сафиуллин, Игорь Романов, Яңа ғасыр каналы. Өзіңізден бұршыған мәселе, есе қызықлы хабарыңыз бар екен, сіз бізге жеткер оласыз. Редакцияда мұның үшін мақсус номер бар. Хабарларына тәулік әйленесі қабыл етебіз. Йозма қолдыру үшін номер 898-74-20-01-01. Ол экранда көрсетілген. Шестай халқы шәһәрнең тарихи йөзе, истәлекле урыннары, биналары юкка чыга дип шаңсуга. Күрнекле язучы, шагыйр композиторлар яшәгән йортлардан истәлек тақталарын алып куялар, кайберләрен инде сүтүп тә алганнар. Кайсындыр инвесторлар сатып алып, тарихи йорт урынына заманча үй салып куйган. Шәһәрнең тарихи мирасын саклап калып булырмы? Бу хакта Инзилә Хусайнова. Сейчас стоим возле дома, в котором проживал Михаил Исаковский. Кошандыр шағыр, прозаик Михаил Исаковский ешеген икі қотлы тарихи йырт урынында хазір бушлық. Онда ағаш куақлар үскен, тересін қойма біле уратып алғаннар, мәдени мирас хайкалі болып саналған йыртны 90-шы йылларда жимірелер. По программе ветхого жилья... Оны тузған тұрақ программысы бойынша сүттілер. Шәһәр җитәкчелегенә мөрәҗәгать итеп карадық, файдасы булмады. Элек йортның диварында истәлек тактасы да бар иде. Монда кем яшәгәнен халык белеп торды. Когда-то на этом месте была мемориальная табличка, мемориальная доска. Әлеге бинада 1941-1943 елларда язучы Леонид Леонов һәм шагыйр Илья Сильвинский торган. Каршыдагы йортта табип Дмитрий Авдеев яшәгән. Аның образы буенча Борис Пастернак «Доктор Живаго» романын иҗат иткән. Биналарны күптән түгелгенә төзекләндерә башлаганнар. Оба это здание является объектом культурного наследия. Биналарның икісі де мәдени мирас объектлары исемлегенде тұра. Авдеев йортын инвестор сатып алған, оны ул түзекләндерергә тиеш. Енешедәге бинаны БРИКС программасы буенча яңарта башладылар. Тик эш ұзақ бара. Түзекләндергенше җимерелергә дә мөмкин. Әмне совет чыры язучысы Константин Федин яшәгән йортны җимереп 2019 елда яңаны төзеп куйганнар. Татарстанның мәдени мирас объектларын саклау комитеты хуҗасын судка бирә. Федин йортын инде ул тырызгә тиеш, аның хуҗасы. Закон бойынша анарга аның бурычы. Ул инде безнең комитет культурны нәрсәләрне объектлар саклау бойынша комитетаның и суд приставлар эшләргә тиеш ул юнәлештә. Чистайда соңгы 10-15 елда дистәләгән тарихи йорт җуелды ди халык. Болай дәвам итсә, яш буынга җиткерлек тарихи мирасыбыз калмаска мөмкин дип шаңсугалар. Кичкенә шәһәрләрнең байлыгы менә шул үз тарихында. Ул тарихны, ул тарихларны, ул сукмакларны, урамнарны, конечно, саклап калырга кирәк. Чистайның тарихи үзәге шикләрен дистә еллык билгеләп куйганнар. Монда заманча биналар төзергә һәм борынгы йортларны сүтәргә рөхсәт ителми. Биналарның төзеклеген Татарстанның мәдени мирас объектларын саклау комитеты контрольдә тота. Хәзер шәһәрдә БРИКС программасы буенча 19 урынны төзекләндерәчәкләр. Аларның 12-се тулай ямтыргызылачак, ә 7-сен исә диварларын һәм түбәләрен яңартачаклар. Киңәшү төзелде БРИКС банкы белән. БРИКС банкы безнең менә шушы объектларны торгызырга финанслан бүлеп бирелде. Бирде. Бүгенге көндә проект эшләре бетте исәк тә була инде. Хәзер килешүләр төзелә. Менә бу объектларны киләчәктә ничек эксплуатацияләү турында. Әлегә сакланып калган хуҗасыз биналар бөтенләй җимерелеп бетмәсен өчен аларны еш кына сатуга куялар. Ташламалы бәясе 1 сумнан башлана. Әмма сатып алгач инвесторга зур җаваплылык өстәлә. 9 объектов культурного наследия уже реализованы. 9 объектны инвесторлар сатып алды инде, хәзер 20 өчен сатырга җыенабыз. Алар аны үзләренә алган очракта бинаны 5 ел эчендә торгызырга тиеш. Шушы вакыт аралыгында аның проекты әзерләнә, җимерелмәсен өчен чара күрелә һәм аны саклап калу буенча эш башкарыла. Хәзер Чистайда 140-лап тарихи бина бар. Алар шәһәрнең йөзек каршы һәм хакимиятның җаваплылык күзгесе дә. Инзилә Хөсәйнова, Данил Филатов, Яңа ғасыр каналы. Торак базарындагы үзгәрешләр июль аенда ташламалы ипотеканы бетергәч, Россия банкы төп ставканы да күтәрде. Әлеге яңалык төбәкләрдәге торак базарына ничек тәсир итә? Бу хакта Реальное время интернет газетасыннан укып белә аласыз. Россия президенты Владимир Путин 1 августтан ел ахырына кадәр СВО зонасында хезмәт итү өчен контракт төзүчеләргә бер тапкыр 400 мең сум түләү турындагы указга кул куйган. Ул шулай ук төбәкләргә дә бу суммадан ким булмаган күләмдә акча түләргә тәкъдим иткән. Исегезгә төшерәбез, хәзер Татарстан ил буенча караганда килешү имзалаучыларга иң зур сумма түләүче төбәк булып тора. Республика рәисе Рустам Миңнеханов июль башында түләүне 1,5 миллионга кадәр арттыру карарында кабул итте. Рустам Миңнеханов социаль челтәрдә махсус хәрби операция зонасындагы егетләргә дәүләт бүләкләре тапшыру турында видео урнаштырды. Тимер батальоны 621 һәм
1231 полктағы харбилер оларға олғы софта қылған батырлықлары үшін лайықыла. Ватаныбызға туғыры қызметігіз үшін рәхмет деп жазған Татарстан рейсі. Татарстан табиблары панкреатит белән ауыручыларға операция ясауның яңа ысулын үздәштергән ул тирене кисмеше башкарыла республика клиник хастаханәсе белгечләре бу алымны Мәскәүдәге хезмәттәшләреннән өйрәнгән. Әлеге ысул хирургларның эшен кимитә, авырулар тизрәк тирлекләнә, пациентларның гомеренә куркыныч янамый. Медицинадагы заманча технология турында алдагы материалда. После операции наркоз прошел, я уж как бы не чувствовал боли, встал. Рамис Вәлишин ош қозаны осты бізіне қуатлаулы операция сатқаннан сың бір тәулік ішінде тірнекленген. Бұ табиплар қолланған яңа медицина олымы нәтижесі дейлер. Иратта панкреатитіні мойайында ошықлаған болғанлар көптен түгіл операция сағанлар тезден үйіне қайтып кетешек. Операция-то не боюсь там... Мен операциядан қорықмайым. Укол қодадылар, йоқлап кеттім, оянғаннан соң бір жерімді ауыртмай, барысы да тәртіпті. Ел сайын РКБ-ға панкреатит білен яқынша 200 ләп күші мұражағат ете, әр бірсіне операция керек. Элеганы пациентның ішін еуропе ясағанлар, әхәзір теріне кесмелер. Заводится эндоскоп и под контролем зрения и введением дополнительных инструментов мы удаляем. Ішке эндоскоп кіртілі, аннары мақсус технология ердәмінде тәннің зорарланған үлішлері олына. Әлік мұның үшін пациентның үшін зұр етіп кесерге тұру келейді. Ауырларының қалі ношарланып, ғымырлары үзілген шырақтарда болды. Қазір табиплар тәннің небары 3 сантиметрін ғана кесе, аннары білгішілер өзі һәм рентген ердәмінде іш ете. Операция 1 сағат ішінде башқарыла. Бұл ұсылыны Мәскеуге барып үйренгеннер, ондай операцияларын әлге қадар бары тек Россия башқаласындағына ясағаннар. Здесь принципиальное значение имеет, как можно раньше этого пациента найти. Ең мәхімі, мұндай ауырлы кішіні тез арада ошықларға, хостаханаға алып кедерге қам, шушы олымны қолланып дауларға керек. Пациент операциядан соң кешке ояққа басып, өзіні өзі ерте ала. Бұл олдыңғы технология. Біздің табиплар тәжірибесі білен қазір Мордовиядағы білгішілер де қызықсына башлаған. Илдар Сафиулин, Алена Струминская, Владимир Гурьянов, Яңа ғасыр каналы. Татарстан рейсі бүгін Қырым Республикасы башлығы Сергей Аксенов білен шарашты ұлы Рустам Миннихановқа Қырымның Ресейге қушылуының 10-ші йыллығы деп аталған медаль тапшырды. Татарстан Қырымның ең мүхим партнерларының бірсі түбекілер орасындағы тығыз қызметтәшілік ұртақ ішенлікті жоғылыш табады Сергей Аксенов. Ол қотаулы уақытта Йорам отырауыны тұрғызырға ярдам еткен татарстанлыларының ролін айырым белгілеп өтті. Рустам Миннихановқырым білен Севастопольның Россия суверенитетін соқлауға зор үлеш кіртуін осызықлай. Татарстан һәм Қырым халықтары Достана мәнісібетлері Ел Даниел Нығиди республика рейсі. Рустам Миннаханов шулайық бүгін Симферополдағы Жәмиғ мәшітіне барды. Оңа экскурсияны Қырым, хам Севастополь мұсылманлары Диния Нәзіреті рейсі Мөфти Эмир Али Хазрет Аблаев ұздырды. Мәшіт күншіғыш Европада ең зұрысы санала. Төп залы 1800 кіші сыйдырышлы, тағын 2000-і ішік алдында намазы құйыла. Бұ ғибадат үрті Йорам отырау халқы үшін бек қадірлі, чүнкі оны салуларын олар 21-ші ғасыр башынан күткен. Түзіліш бірінші тапқыр кешіктірілі, пандемия уақытында тоқтап та тұра. Декабрьде мұнда бірінші тапқыр жәмәғәт намазына жиылғаннар. Жәмиғ мәшет Бақша сарайдағы бұрынғы хан сарайларына ұқшатып безәлуі білен айырылып тұра, диварларында изгі Құрән сүрелері һәм каллиграфия өрнәкләре ясалған. Дизайн проектын ішләуде Татарстан білгіштері де қатнашқан бола. Қазір Ресейде де Татарстанда да ауылны сақтай тұрған дәулет программасы юк, онда яшәүшілерінің кимуын есепке алғанда бұл бик әһәмиетле мәселеге әйләнә. Бұл хақта бүгін Биектау районында сөйләштеләр. Мында дәүләт советының 6-нчы шақырылышы үшін тәмамлы уңайыннан Татарстан қазанышлары республикасы деген матбуғат очрашуы узды. Марат Әхмәтов әйтуінше, бүгін ауылны сақтаудан тыш ауыл хужалығында иқтисадның тұтырқсызлығы һәм проблемалары да кискен тұра. Ол шулайық тұрақ түзілішін шәһәрләр шетінде түгел, ауыл районнарында олып барға тәқдим ете. Тормақ бүгілішлерінің фикірін Гүлна Сайфединова тыңлады. Биектау районының Калинин ауылы мындағы комбинат тәулігіне 400 тонны сүт қабыл етіп ішкерті. 2020 жылда цехқа яңа линия орнаштырғандар ол жетіштіруін арттыра. Сушильный установка, концентрированный, обезжиренный сүтіне киптіре құры парашюгасы. Яңа жиһазларына дәулетнің грант программасында қатнашып алалар.
Уже материально-технические базы на развитие бойча грантлага катнаштык республика да булган инде шун аркасында яңа сушка цехы деп чыктык. Шун аркасында май фасовайте турган оборудование алып койдук современный. Мында 300-ден артык иш орны булдырылган. Шуша аулдан районунан Орча Балташтан келип ишлейлер хизмәткәрләрен вакыты белән йөртәләр. Авылларда дәүләт программаларыннан файдаланып җитештерүне арттыру, эш урыннары булдыру, шуның аша мондагы тормыш рәвешен саклау очрашуның төп темасы иде. Бүген Татарстан халкының 1/4 авылда яши, тармакта 140 мең кеше хезмәт куя. Яшьләрне җәлеп итү өчен булган программаларның берсе авыл территорияләрен комплекслы үстерү. Узган ел аның буенча 3 миллиард сум акча бүленгән, быел 5 миллиард. Шәһәрдә торган яшьләр авылга кайтасылары килми бит инде. Анда кружоклар бар, диләр, балаларны йөртергә садиклар современные, мәктәпләр современный, клублар бар, детские площадкалар, спортивные площадкалар дип. Менә шушындый программа белән бәйкендә авыл җирлегендә дә булдырыла шушы объектлар, шушы структуралар. Менә республика тиешенчә әзерлек кирпнек итермиләр әле. Күп районнарда бу әйбер кулланылмаган. Татарстан агросәнәгать комплексына ел саен 15 миллиард сумлык дәүләт ярдәме күрсәтелә. Программалар федераль һәм республика казнасыннан финанслана. Соңгы 5 елда тармакка 146 миллиард сумлык инвестиция кертелгән. Компания август менделе 3000 ярымны комплекслар ачты. Шушы объектларда бөтенесе тиешенчә әйбәт зарплата алалар. Халык, яшьләр калалар менә шушы объектларда. Марат Әхмәтов әйтүенчә, авыл хуҗалыгына соңгы елларда кертелгән технологияләр кадрлар җитмәү мәсьәләсен өлешчә чишты, әмма хәл елдан-ел катлаулана ди ул. Чөнки гомуми вазгыятны алсак, авыл картая, шәһәр белән көндәшлек итә алмый. Монда яшәүче халыкның киремен шәһәрнекенә тиң итә алмасак, нәрсәдер эшләү файдасыз, ди Марат Әхмәтов. Әмәлдәге программаларның ярдәм суммасын көчәйтергә кирәк, арттырырга. Һәм ул күбрәк күләмдәге катнашучыларга ул ярдәмнән файдаланырга мөмкинлек бирергә тиеш. Әйтик, 300 гариза килә икән, 300 гариза урнына син 100-ын канәгатьләндерә аласың икән, димәк 200-е әле ул мәсьәлә проблема белән үзе белән үзе генә кала дигән сүз. Ул торак белән бәйле гаилә икән, һичшиксез аңа тораклы булу өчен ниндидер булышу кирәк. Иртәгә инде соң булачак ул киткәч. Быел Татарстанда ауыл яши дигән мәгълүмати проект башладылар. Эшмәкәр, фермер ауыл халкы өчен булган ярдәм чараларын аңлаталар. Фермерлар таләпләр артудан зарлана. Фермерларга күпмедер вакытка мөмкинлек бирелә. Ул шу зур хуҗалыклар белән бер көнне алар эшләп, ул таләпләр куелмый. Әлбәттә, бу очракта бүген инде кичкенә хуҗалыкка, әгәр дә син 50 генә сыерым бар икән, әгәр дә 5 генә сыерым бар икән, шул ук эшләрне эшләгән очракта үз кыйммәтенә дә бу өлешкә ул инде тәсир ясамыш калмый. Бүген Татарстанның авыл хуҗалыгы тармагы төп азык-төлек белән республика халкын тулысынча тәэмин итә. Җитештерү күрсәткечләре буенча Россиядә алдынгы урыннарда бара. Биектау районыннан Гөлнәс Сыйфетдинова, Наил Абдуллин, Яңа Гасыр каналы. Дүрт малайдан соң көтеп алынган кыз ул Казанда гаилә елында туган 11 меңенче сабый булып теркәлде. Нәни кызы белән Аида Гатинаны каршы алырга башкаланың Марат Садыков исемендәге 7-нче шәһәр хастаханәсенә караган перинаталь үзәккә барлык туганнары да җыела. Латифа гаиләдә 5-нче сабый булып дөньяга аваз салган бәхетле гаиләнә зур сөенечләре белән Гөлназ Гыниятова да тәбрик итте. Гатинар гаиләсе тарихында чираттагы истәлекле көннәрнең берсе. Абыйларның хәзер сеңелкәшләре, әти белән әнинең энҗе бертегедәй кызлары бар. Әни белән бәбине бүген бала тудыру йортыннан өйләренә заттылар. Латифа гаиләдә 5-нче бала булып дөньяга килде. Мин дөресен әйткәндә бик шатмын үземнең шул кадәр зур гаиләм булганга. Без алхамда барыбыз да тулы гаиләләрдә, әти-әниләребез исән-сау, туганнарыбыз исән-сау, балаларыбыз бик көтеп алды бу кыз баланы. Алар безгә ярдәмче булырлар. Аида әйтүенчә, ул үзе гаиләдә бердәнбер бала, шуңа күрә ишле гаилә турында һәр вакыт хыялланган. Ә кыз бала һәр хатын-кыз өчен көтеп алынган бәхет. Без бик шатбыз. Әлхамдулилла, без бик шатбыз. Безнең кызыбыз, Аллага шөкер, туды исән-сау гына, хәзер аны шулай матур итеп үстергә ясын. Бәбине каршы алырга барлык туганнары, якыннары җыела. Абыйлары, әби бабайлары аеруча бәхетле. Шундый зур бәхет кичердек, зур шатлыклар кичердек. Тормыш безгә шундый матур мизгелләр белән китте бүген. Чөнки
Кызбала, ул башка түрлі хисләр кешересің екен кызбаланың қолға алғашында. Мен аны қолыма алып қарамасам да жанына барып қарағашында менің көзлерімнен яшылар келді. Хастахана коллективына бек зор рахмат еттесіміз келі. Біздің үшін бек зор шатлық, шынке мен үзімді апас болнетісінде бұраш болып үшілейін. Рахмат сізге. Кәрім, Султан, Сүлейман, Алим да бірінші бола тудыру юртында дүнияға келген. Сіңілкешлері ісі Мұра Садықов есіміндегі 7-ші шахар қостақынасына қораған перинаталь өзекті. Ел бошынан берді 4000-нен артық сабый туған. Ағатинарының қызлары шул уақыт ішінде Қозанда дүнияға келген 11000-ші бола. Многодетность сегодня становится нормой жизни для нас. Куб бола тудыру бүгін тұрмышыбызда ғадати халге айланып бара. Біздің тормақтағына да 40-лап ғойланың 5-тен артық ул хам қызы бар. Республикада куб болалы болу үшін мүмкіниклер хаман арта. Әлге перинаталь өзек шуның бір мисалы. Латифа ғареб ділінен алынған татар есімі, яғымлы, мүләйім дегенін оңлата, мәрхәмәтлі, яқшы көңілі деген оңлатмасы да бар. Нәни Латифаның милетіміздің сүйікілі қызы болып өсуін тілейбіз. Гүлназ Ғиниятов, Алмаз Ядзинов, Яңағы Сыр каналы. Бүгінгі шунды яңалықтар еді. Қазір рекламадан соң хабар тұрышында мәлімет тыңлағы, соның білән Рауша Киров таныштырыр. Сау сәлемет болыңыз. Жилой комплекс «Алтын Яр». Счастье быть дома. Қозанда яқты тәсерлер үшін Бауман урамы 31-ші йыртқа кел. Тылсымлы урманлы күру, үтеп үрінмәлі дүнияға шуму, сюрреалистик супермаркет. Бұлар барысы да дворец впечатленида. Все лето в Казанском цирке. Водно-цирковое ревю на счастье. Анализ на холестерин по 119 рублей в гемотест. Проверьте здоровье сосудов. Оцените риск атеросклероза, инфаркта и инсульта. Подробности на гемотест.ру. Мне тут доктор прописал побольше положительных эмоций. Не тебе, а нам. В аптеках «Фармленд» обменяй фишки на скидку 777 рублей и оплати до 99% стоимости заказа. Хорошее говорю, аптека «Фармленд». Послушай, Бозис умеет удивлять. Теперь и встраиваемый холодильник. Экономичный и тихий. С продуманным внутренним обустройством и зоной свежести. Наглядной и удобной панелью управления. Успейте заказать на сайте bosis.ru. То же самое. Только выгоднее. Это победа. Да, это победа. Исән мисез, сезнең белән студияда мин Рәуш Шакиров. Татарстанда августның 1-нче көнендә һава торышына циклон йогынты ясаячак. Ә хәзер тулырак. Яндекс погода сервисы мәгълүматы буенча, Орша, Яшел Үзән һәм Балташта болытлы, яумтышым көтелә. Көндез температура плюс 20-21, төнлә плюс 15 градус. Кайбыш, Камы тамагы һәм Тәтештә болытлы, урыны белән яңгыр. Көндез 20-22, төнлә 14-16 градус җылы. Мамадыш, Чистай һәм Яңа Чишмәдә болытлы. Урыны белән яумтышым фаразлана. Температура көндез 21-22, төнлә 14-17 градус. Чаллы, Әгерҗе һәм Сарманда болытлы. Урыны белән яңгыр. Температура 21-22, төнлә 15-16 градус җылы. Әлмәт, Бөгелмә һәм Урысуда болытлы. Урыны белән яумтышым. Температура көндез 20-23 градус, төнлә 14-15 градус җылы. Республиканың туристик шәһәрләрендә дә кояш күренмәячәк. Зияда көндез 21 төнлә 15 градус җылы. Болытлы була, әмма яңгыр төшүм вәгъдә ителми. Буларда көндез 21 градус төнлә 16 градус. Болытлы, яңгыр фаразланмый. Алабугада температура көндез 21 градус төнлә 16 градус җылы. Монда да болытлы һәм яңгыр төшүмсез булачак. Қазанда болытлы, яғым түшімсіз дейерлік. Күндіз 21, түнлі 16 градус жылы. Атмосфера басымы нормадан төбәнірек. Ұлтыры күміз бағынасын 743 мм тәшкілі тәшек. Жел күн батыштан секундына 5 метр шамасы. Дымлылық 66%. Жерінің магнит қыры тұтырықсыз. Әлі әңгіме шулар. Сіздің білен студияда мен Рәуіп Шакиров еді. Біздің білен қалығыз.